Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Сіздермен бүгін математикалық сауаттылық пәнінен келген тест нұсқасын талдаймыз. Бірінші есеп, терде әрбір дәл тегізген үшін 10 ұпай қосылады, бірақ әрбір қате атқанға 5 ұпай алынады. Мирас 25 рет атып 115 ұпай алды. Мирас неше рет дәл тегізген? Енді бұл есепті шығару үшін бізге нені сұрап тұр? Мирас неше рет тегізгенін сұрап тұр. Біз мирастың тегізгенін қандай бір айнымалылық ретінде енгізіп алайық. Мирас A рет тегізсін. A рет тегіздік. Сонда ол 25 рет ататын болса, демек A рет тесе 25 минус A рет ол тимеді. Енді әр тиген үшін 10 ұпай алады. Әр тиген үшін. Демек біз 10-ды көбейтеміз A-ға. Бұл тиген ұпайлардың саны. Ал тимеген үшін 5 ұпай алып тастайды. Яғни азайтамыз 5 ұпайды. Тимегенін осыған көбейтеміз. Сонда барлығы ол 115 ұпай жинады. Осы жерден A-ны тапсақ, біз неше рет тигенін табамыз. 10A минус жақшаны ашатын болсақ 125 қосылған 5A тең болады 115-ке. Осы жерден 10A мен 5A-ны қоссам, менде 15A болады. Минус 25 теңдіктің орнына плюс болып барады. Сонда 115-ке қосамыз 125-ті, бұл бізде 240 болады. 15A тең 240, демек A деген бізде 16-ға тең. Демек мирасын 16 рет тегізді, 25-тен алсақ 9 болады, 9 рет тегізген жоқ. Демек оның бізге дәл тегізген сұрақ тұр, демек ол 16 рет дәл тегізді. Екінші есеп. Жер 3 күнде жыртылды. Бірінші күні барлық жердің 56 пайызы, екінші күні қалғанының 75 пайызы. Үшінші күні 330 гектар жер жыртылды. Жердің ауданы қанша деп тұр. Демек 3 күнде жер жыртылатын болса, бірінші күні барлық жердің. Барлық жерді біз x деп алайық. x бұл жердің ауданы болсын. Жердің ауданы болсын. Егер жердің ауданы x болатын болса, осының 56 пайызы. Жалпы біз пайызды бөлікке айналдыр болсақ, оны 100-ге бөлеміз. 56-ны 100-ге бөлетін болсақ, ол бізде 0,56 болады. Демек ол 0,56 x, яғни 56 пайызы. Екінші күні қалғанының 75 пайызы. Бізде 56 пайызының қалғаны қанша пайыз? 44 пайыз. 44-ті 100-ге бөлетін болсақ, бізде 0,100-ден 44 шығады. Және осының 75 пайызы, яғни 0,44-тің 75 пайызы неге тең? Оны 75-ге көбейтіп 100-ге бөлгенге тең. Немесе 0,44-ті 0,75-ге көбейткенге тең. Қосамыз 0,44 көбейтіп 0,75x және үшінші күні 330 гектар жер жыртылды. Жалпы осы мынау бірінші күні жыртылған жер, мынау екінші күні, мынау бізде бірінші күн, мынау екінші күн, мынау үшінші күні жыртылған жерлер. Осылардың барлығы жалпы жер ауданына тең болады, яғни x-қа тең болады. Енді 0,44 пен 0,75-ті көбейтетін болсақ, бізде қанша шығады? 0,44 пен 0,75-ке көбейтетін болсақ, бізде 0,33 шығады екен. 0,33 мынау бізде 0,33 0,33 x болады екен. 0,33-ке 0,56-ны қосатын болсақ, 0,89, яғни 0,89 x қосылған 330 тең болады x-ге. Ал x-тарды сол жаққа шегендейтін болсам, яғни x-тан 1x-тан 0,89 алайық. Сонда менде 0,111 x шығады. Бұл бізде 330-ға тең. Осы жерде x-ті табатын болсақ, 330-ды 0,11-ге бөлсек, бізде 3000 гектар шығады. Яғни басында оның жердің ауданы 3000 гектар болды деген сөз. Келесі есеп. Аэропортта 880 жолаушы күтіп отыр. Олардың 35% еркектер. Әйелдер мен балалардың жалпы санының 75%-ын әйелдер құрайды. Аэропортта қанша әйел және қанша бала қалғанын болғанын табыңыз дейді. Жалпы 880 жолаушы отыр. Соның 35% еркектер. Не мынаның 35%-ын табу үшін 35-ке көбейтіп 100-ге бөлеміз. 880-ді 35-ке көбейтеміз, яғни мынаның біз бір нөлден қысқартып жіберуге болады. Бір нөлден қысқартып жіберейік, сонда 88-ді 35-ке көбейтіп 10-ға бөлеміз. Бұл дегеніміз 88-ді 2-ге бөлсем 44, 10-ді 2-ге бөлсем 5.
5 пен 35 қысқартып 7 алады. Мен 44-ті 7-ге көбейтсем, бізде 308 шығады. 308 болады. Демек 308 бізде еркектер. 308 еркектер болса, біз 880-ден 308-ді азайтатын болсақ, бізде әйелдер мен балалар шығады. Әйелдер мен балалардың санын табайық, және 572 болады. Енді 572-нің бізге 75 пайыз әйелдер. Осы 572 санының 75 пайызын табамыз. 572-нің 75 пайызын табу үшін 175-ге көбейтіп 100-ге бөлеміз. Бұл бізде қанша болады? Сонда 572-ні 75-ге көбейтетін болсақ, ол бізде 42900 болады. Оны 100-ге бөлетін болсақ 429 шығады. Демек 429 әйел бар. 429 әйел, бізде жауабы В жауабы, қалғаны 578-ден 429 айтсақ 143 шығады. Сонда жауабы В жауабы келіп тұр. Келесі есеп. Бак 2 шүмектен қатар аққан сумен 2 сағатта, ал 1-ші шүмектен аққан сумен 3 сағатта толады. Егер бакқа су 2-ші шүмектен ғана ақса, оның 3-ші шүмектен қанша сағатта толады дейді. Жалпы бізге 2 бір қандай да бір кісі немесе 2 бір зат бірге жұмыс істейтін болса, олар бірлескен жұмыстың формуласымен аталатын. Бізде бірінші және екінші жұмысын атқаратын уақыттары т дегеніміз бірлесіп жасаған жұмыстары. Енді бізге айтып тұр, екеуі арқылы бізде екеуі қатар алса 2 сағатта толады. Бізде демек екеуі қатар алса 2 сағатта толады, тең 2 бізде. Ал егер бірінші шүмектен аққан сумен 3 сағат болады, демек бірінші шүмектің өзі 3 сағатта толтырылады деген сөз. Демек 1 бөлген 3 қосылған 1 бөлген 2, екеуі бірге істесе 1 бөлген 2 болады. Осы жерден екінші шүмектің қанша уақытта толтыратынын тауып алайық. Ол үшін 2-ден 1-ден азайтамыз 3-ден 1-ді. Ортақ бөлім 6, 2 бөлсем 3-ден, 3-ке бөлсем 2-ден. Демек 1 бөлген 6. Сонда екінші шүмегіміз жалғыз өзі 6 сағатта толтыра алады деген сөз. Біз осы 6 сағаттың 3-ден 2-сін табамыз. Көбейтсек бізде 6-мен 3 сағатта 2 қалады, 2-ке 2 бөлсем бізде 4 сағат. Демек жауабы 4 сағат деген сөз. Келесі есеп. Кварталда 8 көп қабатты үй салынды. Олардың орташа биіктігі 38 метр. Егер 8 үйдің 3-үйдің орташа биіктігі 48 метр болса, онда қалған 5 үйдің орташа биіктігі қандай болғаны? Жалпы бізде орташа биіктік немесе орташа жас, сол сияқты орташа арифметикалық ортасы деген сөз, сол барлық 8 үйдің биіктіктерін қосып, сол санға бөлгенге тегіне 8-ге бөлсек, бізде 38 метр шығып отыр. Енді қараңыздар, осылардың үшеуінің, енді бір бастапқы үшеуін алсақ, 2, 2, 3-тің, енді үшеуден бастапқы үшеудің орташа биіктігі, енді мен 3-ке бөлемін, сол кезде 48 метр болады. Бізге табу керек, қалған 5 үйінің, қалған 5 үйдің орташа қалған 5 үйдің орташа биіктігін табу керек. Ол үшін мен әрекем пропорцияны көбейтейін, 8-ден 38-ден 48-ден 3-ті көбейтейік. Сонда бізде не болады? Бізде x1 қосылған x2 қосылған x3 сол сияқты x8 бізде 38 бен 8-ді көбейтсем бізде неге тең болады? Мына бізде 304 болады. 304 болады. 48 бен 3-ті көбейтемін. Ол бізде 144 болады. x2 қосылған x3 тең болады 144. Демек бастапқы 3 үйдің 3 қабаттың биіктігі 144 болып тұр. Енді бізге сұрап тұр, қалған 5 қабаттың орташа биіктігі. Демек мынау бастапқы түрі бізде бастапқы 144 болса, қалған 5 үйі, яғни 4-ші, 5-ші сол сияқты қалған 5 үйдің биіктігі біз 304-ден 144-ті. Мынау бізде 144. 144 азайтсақ тең. Сонда бізде 304-тен 144-ті азайтсақ бізде 160 шығады. Демек қалған 5 үйдің биіктігі 160 метр. 160 метр. Ал енді сол 5 үйдің орташа биіктігін табу үшін, яғни орташа биіктігін табу үшін, орташа деген сөз бізде оның неше үй бар, соған бөлеміз. Яғни 160-ты біз бөлуіміз керек 5-ке. Себебі 5 үйдің орташа биіктігін табу үшін оларды 5-ке бөлеміз.
Eski bölgede olsak bizde 32 metre şart deyiz söz. Sonra cevap bizde A cevabı deyiz söz. Kelesi ise mıs ben kalaydan duratın iki kesek korpa var. Birinci korpa da 40 payız, ikinci korpa da 32 payız mıs var. 35 payız mıs var 8 gram korpa ışın birge kutlat kesekten salmaqan deyip okuyuk. Şapı esep konsentrasyonu berilgen bizde birinci kospan alayık. Birinci kospada mıs yazayık. Mıs'tın mülşeri birinci kospada. Birinci kospada mıs'tın mülşeri 40 payız. Önce 60 payız. İkinci kanda bir kospada berilgen. O manız demes bizge. İkinci kospada 32 payız. Üçüncü kospada bizde 35 payız mıs var. Және 3-ші қоспада 35% мысы бар, және 8 кг қорытпа алу үшін, 8 кг алу үшін бастап қорытпалар қанша болу керек? Мен мына 1-ші қорытпаны x дейтін болсам, 2-ші қорытпа 8 минус x-ге тең болады. Сәйкесінше 40-ты x-қа көбейтейік, теңдеу құрамыз. Яғни бізде қалай болады? 40 көбейтілген x 40 көбейтілген x жазайық, астына жазайық. Yani şöyle 40 көбейтілген x қосылған мына 32-ні 32-ні 18-ні 8 минус x-ге көбейтеміз. 8 минус x-ге және 35-ті көбейтеміз 8-ге. Жақсы, ашайық. 40x қосылған 32-ні 8-ге көбейтетін болсам, бізде 256 ватт минус 32x тең болады. 35-ті 8-ге көбейтсем 140, 30, 200 cevabı da 35'te 8 göreceğim. 280 bu abi. 280. Bu şeyden x'e tabay. 40'dan 32'nin 8x bu. 280'den 256'ın azaytsam yine 24 bu. Demek x'ten 3 dönü söz. Birinci kospada 3 kilogram olan. 3 kilogram. Sonra ikinci kospada minisiyemiz. Sınav 8'den 3 azaytsam sonra 5 kilogram olan dönü söz. 5 kilogram bu. Demek cevabı 3 bin 5. Bu bizde B cevabı. Келесі есеп, 7-ші есеп. Кітапханада ағылшын, француз, неміс тілінде кітаптар бар. Ағылшын тілінде кітаптар барлық шетелдегі кітаптардың 40%-ын, француз тіліндегі кітаптар ағылшын тіліндегінің 75%-ын құрайды. Ал қалған 210 кітап неміс тіліндегілер. Кітапханада шет тілінде қанша кітап бар? Жалпы бізге сұрақ не сұрақтар? Жалпы кітапханада шет тілінде кітаптар. Біз шет тіліндегі кітаптарды x деп алайық. X шет тіліндегі кітаптар болсын. Біз осы ағылшын кітабы осы шет барлық шет тіліндегі кітаптардың 40% және осы x-тің 40%. Біз айттық жаңа 40% дегеніміз ол 0,4 дедік. Яғни 40-ты 100-ге бөлеміз бөлігін табу үшін. Демек 0,4 x деген сөз. Екіншісі, француз тіліндегі кітаптар осы ағылшын тіліндегі. Мынау бізде ағылшын тіліндегі кітаптар. Осы ағылшын тіліндегі кітаптардың 75%. Ағылшын тіліндегі кітаптар 0,4x. Осының 75% ол 0,75 болады. Себебі 75-тікті көбейтіп 100-ге бөлсек 0,75 болады. Бұл бізде француз тіліндегі кітаптар. Және қалғаны 210 кітап бұл неміс тіліндегі кітаптар. Жалпы барлығы сонда x кітап бар. Себебі x дегеніміз барлық шетел кітаптары. 0,4-ті 0,75-ке көбейтсек бізде ол 0,10-нан 3 болады. Мынау бізде 0,10-нан мынау бізде 0,10-нан 3x-ға тең. 0,13-ке 0,4-ті қосамыз. 4x-ті қосылған 210 тең болады x-ға. Осы жерден x-ті табатын болсақ, мынау 0,7 Birden айтсам 0,3. Демек 0,3x тең 210. Демек x-ті табатын болсақ 210-ды 0,3-ке бөлсек бізде 700 болады. Демек шетел тіліндегі кітаптар ол 700 болған. Е, Д жауабы деген сөз. Келесі. Екі айлақтың арасы 73 км. Кеме екі айлақтың арасының ағыспен 3 сағат жүрді. Ағыс жылдамдығы 4,1 км болса кеменің меншікті жылдамдығы табамыз. Жалпы ағыспен жүрсе екі айлақтың арасы кеме айлық ағыспен жүрді. Яғни ағыс бойымен жүрді. Егер
ағыспен жүретін болса, ағыстың жылдамдығы қосылады. Яғни біз білеміз, кеме болатын болса, кеме былай қарай қозғалатын болса, ағыс та осылай қозғалатын болса, демек олардың жылдамдықтары кеменің ағысының жылдамдықтары қосылады деген сөз. Олай болса, айлақтың арасы 78 км. Жалпы бізде қозғалысқа қатысты формула S тең V көбейтілген T формуласымен есептеледі. Демек ара қашықтық 78,3 км, екі айлақтың арасын 3 сағатта жүрді. Демек бізде кеменің меншікті жылдамдығын V деп алайық, және оған біз ағыстың жылдамдығын қосамыз, себебі ағыс бойымен кетіп бара жатыр. Яғни V-ны көбейтеміз, не T-ға, яғни 3 сағатқа көбейтеміз. Сөйтсе бізде жүрген жол шығады, яғни 78,3 км шығады. Бұл жерден кеменің жылдамдығын табамыз. 78,3-ті біз бөлетін болсақ, шебіретін болсақ, бізде 24,1 қалады. Бұл екеуі қысқарады да 24,1 қалады. B қосылған 4,1 кейін 24,1. Бұны табатын болсақ, 24,1-ден 4,1-ден тастап, бізде 20 км сағат шығады. Бұл жауабы кеменің жылдамдығы бізде 20 км сағат деген сөз. Келесі есеп, бір жылқы мен екі сиырға күн сайын 34 кг жеп береді, ал екі жылқы мен бір сиырға 35 кг жеп беріледі. Күн сайын бір жылқыға қанша килограмм және бір сиырға қанша килограмм шөп береді. Жалпы мұндай есептерді біз теңдеу белгілер жүйесін құрып шығарған ыңғайлы. Жылқылардың санын x деп алайық. Сиырлардың саны екі сиыр болса 2 y болсын. Осы 34-ке тең. Ал екі жылқы, яғни онда 2 x және бір сиыр, демек бір y. Осылар 35-ке тең. Осы жерден біз x пен y-ді табамыз. X пен y-ді табу үшін бір-бірінен алып тастасақ жеткілікті. Ол үшін біз y-ларды жояйық, яғни мынаны біз 2-ге көбейтетін болсақ, x қосылған 2y тең 34, ал 2 бөлек 4x қосылған 2y және мына жерде 70 қалады, иә? Тең 70. Мен не үшін 2 бөлдім? Себебі мына 2y-лар бір-бірін жойып жіберу үшін азайтқан кезде мына y-лар бізді бір-бірін жояды. Сонда 4x-тен 3x айтсам, бізде 3x қалады. 70-тен 34-ті айтсам, бізде жауабы бізде 36 қалады. Демек x тең 12 кг деген сөз. Демек бізде бір жылқыға 12 кг шөп кетеді. X-тің орнына қоятын болсақ, мұнда бар 2 көбейтілген 12 қосылған y тең 35. Осы жерде мынау 24 болады. 35-ті 24-ті айтсам, y тең 11 кг болады. Сонда бізде y дегеніміз бізде сиырға берілетін шөп, сонда жауабы қысқа болады деген сөз. 12 мен 11 болады деген сөз. Келесі есепті құрастырайық. 10-ші есепті. Сыныпта 14 оқушы математика курсына қатысса, 18 бала ағылшын қатысады екен, 8 бала математикада ағылшынға да барады, ал 6 оқушы ешқайсысына бармайтын болса, сонда неше оқушы барын табыңыз дейді. Жалпы бұндай есептерді біз білеміз Венн диаграммасымен шығарамыз. Венн диаграммасы берілсін бізге. Енді қараңыздар, мына жерде математикаға баратындар болсын, ал мына жерде ағылшынға баратындар болсын. Екеуіне де қатысатындар олардың осы ерекшемелердің қиылысында. Демек 8 бала екеуіне де барады, ал 14 бала математика курсына барады. Ол 14 бала математикаға да барады, арасында ағылшынға да баратын бар. Сол үшін 14-тен біз 8-ді азайтып тастайтын болсақ, біз 6-ға тең, 6 бала тек қана математикаға барады. Ал ағылшындарды баратындардың ішінде математикаға баратындар да бар. Сол үшін біз ағылшынға баратын 18 оқушының 8 оқушыны алып тастап, 10 оқушы тек қана ағылшынға барады деген сөз. Сонда біз барлық оқушыларды қосатын болсақ, 6 қосылған 8 қосылған 10 және бізде 6 оқушы бар. Ол 6 оқушымыз ешқандай да үйірмеге бармайды. Осылардың барлығын қосатын болсақ, бізде мынауымыз 12, 8, 20, 10 қоссақ 30 болады. Демек барлығы 30 оқушы деген сөз. 11-ші есеп, сыныпта ұлдар мен қыздардың сандарының қатынасы 2/3. Қыздардың барлығы би немесе волейбол тектілеріне қатысады. Биге қатысатын қыздар волейболға қатысатындардың қатынасы 3/4. Егер волейболға 12 қыз қатысса, сонда ұлдардың саны қанша дейді. Енді бұндай есептерді қатынас түрінде жазып алайық. Жалпы ұлдардың
қыздарға қатынасы ол 2 бөлінген 3-ке тең. Енді қыздардың барлығы биге қатысады немесе волейболға қатысады. Биге қатысатындардың волейболға қатысатындар қатынасы ол 3 бөлінген 4. Егер волейболға қатысатын 12 қыз болатын болса, сонда ұлдардың санын табу керек. Біз мына волейболдың алдына 12-ні қояйық, сонда биге қатысатындардың бөлген 12, бөлген 3, бөлген 4. Яғни волейбол қатысатын қыздардың санын қойдық. Мына екеуі қысқарады да бізде 3 қалады, мына жерде 1 қалады. 3-ті 3-ке бөлсек, сонда биге қатысатындар бізде 9. Биге қатысатындар 9, волейбол қатысатын қыздар 12, сонда барлық қыздар бізде сонда екеуін қосқанға тең 21, 21 қыз бар деген сөз. Мен мына жерге апарып, қыздардың орнына 21 қойсақ, ұлдардың санын табамыз. Сонда ұлдар бөлген 21 тең болады 2 бөлген 3. 21 мен 3-ті қысқартсақ біз 7 қалады. 7 мен 2-ні бөлсек, сонда ұлдардың саны 14-ке тең деген сөз. Ұлдардың саны бізде 14-ке тең. Келесі есеп 12 деп қоймаға әкелінген 75 кг жемістің 60% алма, олардың ішіндегі 3-тен 2-сі бөлігі қызыл алма, қалған жасыл. Жасыл алманың мысалы табылды. Жалпы 75 кг 60%-ын табайық. 60%-ға көбейтіп 100-ге бөлеміз. 75-ті 60-ға көбейтсек бізде 4500 болады. 4500-ді 100-ге бөлетін болсақ, онда 45 кг болады. Демек 45 кг алма. Оның ішінде жасыл бар, қызыл бар алмалар. Осы 45 кг алманың 3-тен 2 бөлігі қызыл алма. Демек қазіргі шығарымыз қызыл алма. 45 пен 3 қысқартты 15 қалады, 15-ке көтерсем бізде 30. Демек қызыл алма бізде 30. Барлық 45 алма бар. Оның 30-ы қызыл алма, демек қалған 15-і бізде жасыл алма деген сөз. Демек бізге жасыл алманы мысалдау керек, ол бізде жол бой болады. Келесі есеп Арман жұмысына үйден 1 сағат ерте шығады. Егер де ол 40 км сағат жылдамдықпен жүрсе, жұмысына 15 минут кеш шығады. Арман жұмысына уақытында келу үшін қандай жылдамдықпен жүруі қажет? Енді біз жылдамдыққа берілген жолға қатысты формула білеміз. Ол S тең уа көбейтілген T. Енді қараңыздар, Арман ол жұмысына 1 сағат ерте шығады және 15 минутқа кешігеді. Біз оған тағы да 15 минут қосамыз. Жалпы 15 минут дегеніміз не? 15 минутты біз сағатқа айналдыру үшін біз 15-ті 60-қа бөлеміз. Себебі 1 минутта 60. 1 сағатта 60 минут бар. 15 пен 60 сағатта 1 бөлінген 4 болады. Демек 4-тен 1 сағат деген сөз. Демек оған 4-тен 1-ді қосамыз. Себебі 1 сағат ерте бұрын шықты және 15 минутқа кешігіп барды. Осынша уақыт жұмсады. Ол қандай жылдамдықпен жүрді? Ол бізде 40 км сағатпен жылдамдықпен жүрді. Яғни жылдамдықты уақытқа көбейттік. Сол кезде бізде не шығады? S шығады. Енді мына екеуін ортақ бөліп беретін болсақ, 4 болады. 40 көбейтілген 4-тен 5. 40 пен 4-ті қосарсақ 10 болады. 15-ке өтсек бізде 50 болады. Мына оның жұмысының ара қашықтығы бізде 50 км. Ол үйінен 1 сағатқа ерте шыққан болатын. Енді 15 минутқа кешікті. Ол 15 минутқа кешікпеу үшін 1 сағатта бару үшін жылдамдық қандай болу керек? Міне мына жерде формуладан бұны табатын болсақ, S бөлінген T. Яғни 50-ді бөлеміз 1 сағатқа. Себебі ол уақытында бару керек. Сонда жылдамдығы 50 км сағат болады деген сөз. Жауабы Б нұсқасы. Келесі кітаптың бетінің нөмірлеуі барысында 999 цифр қолданады. Кітаптың жіпінен тұрады. Жалпы кітап бетін табуға арналған бізде формула бар. 9 қосылған 99. Егер кітап 3 таңбалы болатын болса, оны қосып басқа оны 3-ке бөле саламыз. Есептейік. 9 қосылған 9 қосылған 9 қосылған 99 бөлінген 3. 999-ға 9-ды қоссақ бізде 1008, оған 99-ды қоссақ 107 болады. 107 73-ке бөлетін болсақ бізде 369 болады. Және жауабы Б нұсқасы. Келесі және соңғы есеп. Фермада 15-ші фермада сиыр және қой тауық, яғни 3 түрлі жануар өсіледі. Сиыр, қой, тауық, иә, осы. Сиырлар санының қой санына қатынасы 3 бөлінген 5 дейді. Жазбайық, сиырдың қойлардың санына қатынасы 3 бөлінген 5. Біздегі алдындағы есептерге ұқсайды.
Koy sanının koydun tavukların sanına katnası 4 bölgen 7. Eğer fermada tüyaklar, yani sihir men koy, sihir men koy kuşlardan, yani bizde de kuşlardan ayıp durur, o tavuk da ayıp durur, başka şıkıntı canlı var, tavuk da ayıp durur. Tavuktan 36'a kem bolsa, fermada barlı kaçı canlılar var. Demek, bizde sihir men koydun sanı tavuktan 36'a kem, yani tavuk dediğimiz olsan, mınakiyon koskanga, yani 36 başka artık bol olur. O şekilde 3 canavardın sandarını yani işe yüken tavuğu ayıp. Yani karınızda mına birinci katnastan proporsiya boyunca gümetimizin 5'sı tem 3 koyuğa. Yani 5 sıyırımız 3 koyuğa tem olup. İkinci katnastan 7 koyum 4 tavuğa tem olup. Yani proporsiya boyunca gümetimiz 4 tavuğumuz 7 koyuğa tem olup. Yani 7 tavuğumuz demesi 4 koyuğa tem olup. Şimdi o sözcüğünden biz koyularda теңестіріп алайық мысалы осы жерде қойлар табамыз екеуі бірдей болу үшін мен 3 пен 7-ге ортақ қойдым 21 мынаны 7-ге өтсем 21 болады мынаны 3-ке өтсем 21 болады сонда барлығын 7-ге өтсем 35 сиырым 21 қойға тең болады екен 12 тауық бізде 70-ке өтсем 21 қойға тең болады екен енді мына 21 қойды теңестірейік бір бірімен сонда 35 сиырым 12 тауыққа тең болады деген сөз. Сонда мынау бізде негізгі теңдеу болып тұр. Осыған апарып қоямыз. Осыған апарып қоямыз. Тауық азайтылған сиыр азайтылған қой тең ол бізде 36-ға. Сиыр дегенімізде мына жерден сиырды табатын болсам, сиырды табатын болсам, бізде мына бөліктен сиыр табатын болсам не болады? Сиыр дегеніміз ол мысалы бірінші бөліктен сиыр дегеніміз 3 бөлінген 5 мына жерден Majidin sihirden tavatın bolsak bizde acaba Majidin tapsak da bu adiyen sebebi bizde barın tavuk mu cazık isip ki engel olsun sihirde tavatın bolsak 12 bölgen 35 tavuk bu adiyen demek 12 bölgen 35 tavuk azaytılan koy diyeceğimiz ne gittik koy kaça tavuk katayım koy diyeceğimiz o 4 doyum 4 tavuğumuz 7 koy katayım қойды табатын болсақ 4 бөлінген 7 тауық деген сөз минус 4 бөлінген 7 тауық 36 тең есептің барлығын 35-ке көбейтіп жіберейік бөлшек бөліну ұқты үшін маған 35 тең болады сонда 35 т азайтылған мына 35 мен 35 қысқарады сонда 12 т болады 35 пен 7 қысқарды 5 қалады мынаған 5-ті көбейтетін болсақ минус 20 т көбейтілген 36-ны 35-ке көбейтеміз және барлығын 35-ке көбейтіп жібереміз бізде 36-ны 35-ке көбейтетін болсақ бізде 1260 болады мына үшеуін есептейтін болсам 23 жиырмадан сайын 3 тауық 3 тауық деген 1260 болады тауықтардың саны сонда 1260-ты 3-ке бөлгенге тең сонда 420 деген сөз тауықтар 420 болды тауық 420 енді тауық тапсақ біз сиырды қоя аламыз мына жерге сиырдың орнына қойсақ 12 бөлген 35 көбейтілген 420. 420-ның бізде 12 қалады. 12. 12, 12 мүлтен бізде 144. Демек сиырдың саны 144. Біз сиырды таптық. Сиырды таптық. Енді бізге қалғаны қой ғана қалды. Қойды табу үшін. Қойды табу үшін. Мына жерге апара салсақ болды. Мына жерге сиыр мына 144-ті қояйық білсем мынау ол өрнекте мында көрсетуге болады демек 5 көбейтілген сиырдың саны 144 ол бізде 3 қойға тең болады біз мына өрнекке қазір қойдық 5-ті 144-ке көбейтсем 720 болады мына 720 тең 3 қой демек қойдың саны 720-ні 3-ке бөлсек 240 болады 240. Бізде қой 240, тауық 420, сиыр 144. Барлығын қосамыз. Яғни 420 қосылған 144 қосылған 240. Бізде болады бұл 804 деген жауап болады. Жауабы Д жауабы болады.